Ал Алтеке, енді осы оқиғадан кейін тұрайық, жарап сапарым жалғастырайық. Ана Танатқа мына оқиғаны айтып ес, Танатқа емес, барлығына жалпы. Ана білесің бе, екі ағалы інілі бір-бірімен болмай қалады ғой. Ана қатындарының кесірінен. Қысқаша ол 2 минуттық. Ол енді біздің аталарымыздың ішінде болған, әлім кетеде. Әлім кетеде болған дейді Алтеке. Әжібай Арал дейтін атақты, Әжібай би болған атақты, Арал батыр болған. Әжібай жақсы ма, Арал жақсы ма деген сөз содан қалған. Бұл әйел адам деген жақсы болса, екі елдің жарты иманның жартысын жиғаның иманы. Жаман болса бүкіл жиғанның да иманынан айырады. Екі ағайынды бірге туған бауырды арасырысы болады ғой. Інісі батыр атағы шығады, бірақ ата ағасына қалады деп әйел азырады ғой, келіні. Келіні айтады, қараш, ет тұрған кезде алдыңғы сирақты сенің өзінің баласына береді, артқы сирақты сенің балаңа береді деген. Бірақ ерліктің бәрі сенікі арам теріп сен қаласың, екі ортада. Атақ, жақсы атақтың бәрі аған қалады дейді ғой. Ол тілімен жағына сүйенгеннен басқа ештеңе бітірмейді дейді. Сен бірақ қанайдан қалып, қанын төгесің, бүйтесің, ол жасаласың елге. Сөйтіп сенен ешқандай не жоқ дейді, жақсы ата жоқ дейді. Бұл енді негізінде дұрыс Әжібайдың беріп отқан. Бұл аға ғой үлкен. Өзінің баласы ағаның баласы өсіп келеді. Жолға қарайды қазақ. Аға баласы деп, ағаның баласына алдыңғы сирақты береді. Артқы сирақты іннің баласы, жол солай. Ол әйел азғырып, басқаша енді адам атаны жұмақтан қуылған әйел адам емес пен. Азғырып Құдайдың айтқан әміріне қарсы шығып. Сол сияқты сондай болып ренжісіп қалып шынымен де солай болады ғой жағдай. Алдыңғы сирақты баласына береді. Кездеспей қалады бірталай. Ренжісіп кездеспей қалса әйелдің жүзі еріп кетеді, сырттан таңқырған ана енді батыр аңқау еркелік деген батыр адам аңқаулау кішкене ақыл есі кішкене аздау болады ғой. Батырлық күшті болады. Әжібай атақты би ақыл есі ол. ел басқаратын адам. Жас үлкен ана. Жас үлкен ағасы. Сосын інісі ренжіп кетіп қалды да біразға дейін көріспей қалады. Біраз жылдар өтіп інісін іздеп келеді өзі келмеген соң. Әжібай. Жас үлкен болса да басын Әжібайдың енді ақыл жетіп тұр ғой жерде ағасы ол. Әрбір күтеді келмегесін Әжібай Аралға барып інім деп сол кездесіп қояйық деп барған кезде екеуі жылқы екеуінің астына мініп жүрген. Неше жылдан кездескенде бір кісінесіп деді ғой шұрқырасып. Жылқы екен жылқы. Қарамайсың ба деп тұрған. Жылқы екен мал екен малда жылқы екен жылқыда. Бір-бірінің жаһан екеніміз танып шұрқырасып кінесіп тұрған жоқ па? Араздықты қояйық деп содан мен берсем солай ғой деп жолын түсіндіріп ағаның баласы сен іннің баласы деп берген неме сен оған басқа бөтен ойым жоқ деген сияқты қатының сөзін ерме деп осыдан сабақ болсын деп содан екеуі татуласып татуласқан екен дейді. Әңгіме содан қалған ғой енді әйел адам дейтін де сондай ғой. Сондай болады қасында өсіп жүреді. Алла разы болсын.